Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Біз бүгін үй жағдайында дайындалатын ең қарапайым рецепттен тұратын құрғақ жемістермен жасалған компот дайындаймыз. Ол үшін бізге осындай құрғақ жемістерден құралған компотның смесь керек болады. Бұл дүкендерде 700-800 теңге көлемінде сатылады. Пакеттегі сместің 1/3 бөлігін алып, жақсылап жуып, ыдысымызға су құйып, оны жақсылап баяу отта қайнатамыз. Қайнаған соң дәміне қарай қант қосамыз. Жақсылап араластырып, компотымызды 2 сағаттай баяу отта қайнатамыз. Қаншалықты көп қайнаған сайын дәмі де кіріп қоюланып, әдемі түс беретін болады. Міне компотымыз дайын. Енді оны үстіне мұз салып немесе жақсылап суытып, оған лимон, мята салсаңыздар өте керемет дәм береді. Мен мұнда мята болмағандықтан лайм мен лимон салдым. Негізі мята мен лимонның өзі өте керемет дәм береді. Міне дайын болған компотымызды қонақтарыңызға және де балаларға ұсына беруге болады. Бұл компоттың ерекшелігі ешқандай қоспасыз, ешқандай бояусыз, табиғи жолмен жасалатындығында балаларға да қорықпай бере бересің. Көбінесе мен балаларға газды сусыннан гөрі осындай үйде дайындалатын, табиғи жолмен жасалатын сусындарды беруге асығамын. Және де сіздерге соны жасауға кеңес беремін. Видеом ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.